Саламатсыздар ма? Бүгінгі логика және есептеу пәні бойынша номер 7 дәрістің тақырыбы предикаттар логикасы және оны есептеу. Дәрістің мақсаты, яғни предикат ұғымымен және оған қолданылатын амалдармен таныстыру. Жоспары: предикаттар, кванторлар. Логика және предикаттарды есептеу. Предикаттар логикасының формулалары. Предикаттар, кванторлар. Анықтама. Бір немесе бірнеше айнымалысы бар. Және оларды нақты пікірге айналдыратын сөйлем предикат деп аталады. Бір орынды предикатты пат икс деп белгілейміз. Пікірлер сияқты предикаттар элементар және күрделі болып бөлінеді. Және пікірлер сияқты предикаттарда ақиқат жалған мәнін қабылдайды. Сондықтан оларға пікірлер логикасының амалдарын қолдануға болады. Предикаттарға қолданылатын амалдар. Біз жалпы пікірлерге қолданылатын амалдарды білеміз. Олар есімізге түсіретін болсақ, терістеу, конъюнкция, дизъюнкция, импликация және эквиваленция. Осы амалдарды да предикаттарға қолдануға болады екен. X жиынында пат X предикат берілсін. Оның кері предикаты деп, сол X жиынында анықталған және берілген предикат X жиынының жалған мәндерінде ғана ақиқат болып табылатын предикатты айтамыз. Және оны пат X-тің үстінде сызық белгісін қою арқылы белгілейміз. Мысал қарастырайық. Мысалы, бізде X жиыны берілсін. X жиыны бірден 10-ға дейінгі сандардан тұрсын. Шартымыз X кіші 6-дан. Яғни осы X жиынының ішінде 6-дан кіші болатын элементтерді табуымыз керек. Предикатымыз, мінекей, пат X предикаты осындай шартпен беріліп тұр. Олай болатын болса, содан шығатын мәніміз Т жиыны деп жазатын болсақ, Т жиынының элементтері 1, 2, 3, 4, 5 болып шығады. Яғни мына шартты қанағаттандырып тұр. Ал енді осы предикатқа кері предикатты табатын болатын болсақ, ол кезде біздің шартымыз керісінше ойлап, X-іміз 6-дан үлкен немесе 6-ға тең. Олай болатын болса, беріп тұрған X жиынында X-нің предикатының кері предикаты, ол T кері предикат деп берілетін болсақ, оның мәні 6, 7, 8, 9, 10 болады екен. Екінші, предикаттар конъюнкциясы. X жиынында P от X және Q от X екі предикат берілсін. X жиынында осы P от X және Q от X предикатының конъюнкциясы деп, X жиынының P от X және Q от X предикатының екеуі де ақиқат болғанда, мынадай түрде берілген предикатты айтамыз. Мысал қарастырайық. Мысалы, бірден 15-ке дейін X жиыны. Пат X предикатымыз X кіші 8-ден шартымыз. Куат X предикатының шарты X жұп сан. Енді осы екі предикаттың конъюнкциясы оғалай болады. X саны 8-ден кіші және жұп сан болу керек. Енді алдымызда тұрған X жиынымыз мінекей бірден 15-ке дейінгі сандар болатын болса, соның ішінде мына шартты қанағаттандыратын жиын элементтері 2, 4, 6. Және 8 элементі жатпайды, себебі бізде шартта тең болады белгісі жоқ. 8-ден кіші болу керек және ол жұп сан болу керек. Сонда мына T жиыны пат X және куат X предикаттарының конъюнкциясы болып есептеледі. Келесі предикаттар дизъюнкциясы. X жиынында пат X және куат X
предикатының дизъюнкциясы деп. Егер x жиынының quad x және quad x предикатының ең болмағанда біреуі ақиқат мәндерінде ақиқат болатын болса, онда ол осы екі жиынның осы екі предикаттың дизъюнкциясы болып табылады екен. Мысал қарастырайық. X жиынымыз 1-ден 15-ке дейінгі сандар болсын. Алдыңғы мысалдағыдай шартымыз x кіші 8-ден және x жұп сан деген екі предикат беріп тұрмыз. Енді осы екі предикаттың дизъюнкциясы x саны 8-ден кіші немесе ол жұп сан болады екен. Енді қараңыз. 1 ол 8-ден кіші, жұп болмаса да, бірақ 8-ден кіші. Сонда қарасаңыз, 8-ден кіші барлық сандарды алып шығады екенбіз. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Енді 8 саны. 8 саны 8-ден кіші емес, бірақ ол жұп сан. Келесі 9. 9 алынбайды, себебі ол жұп сан емес. 10. 10 санымыз жұп. 11 алынбайды, 12 жұп. 13 алынбайды, 14 жұп. 15 алынбайды. Сонда 2 x жиынында берілген quad x және quad x предикаттарының дизъюнкциясы мынадай жиын элементтеріне тең болады екен. Келесі амал. Предикаттар импликациясы. X жиынында quad x және quad x предикаты берілсін. Quad x предикаты ақиқат, quad x предикаты жалған пікірлер болатын, x жиынының мәнінде ғана жалған болатын күрделі предикат quad x және quad x предикатының импликациясы деп аталады. Тағы да x жиынын қарастырайық, 1-ден 15-ке дейін болсын. Quad x предикаты x саны 5-ке еселі. Quad x предикаты x тақ сан. Енді осы екі предикаттың импликациясы, егер x саны 5-ке еселі болса, онда ол тақ сан. Яғни жалған болатын жағдайды қарастыруымыз керек. Жалған болатын жағдайымыз мінекей т жиынының элементі. Мына жерде байқасаңыздар, тек қана 10 элементі жоқ. Себебі 10 5-ке еселі болып тұр. 5-ке еселі болып тұр. Және ол қандай сан? Жұп сан. Жұп сан болғаннан кейін ол жатпайды екен. Предикаттар эквиваленциясы. X жиынының мәнінде quad x және quad x предикатының екеуі де ақиқат, немесе екеуі де жалған болған жағдайда ақиқат болатын күрделі предикат quad x және quad x предикатының эквиваленциясы деп аталады. Қайтадан манағы бірінші мысалымызды қарастырайық. X 1-ден 15-ке дейінгі жиын элементтері болсын. Quad x предикат x саны 5-ке еселі. Quad x x тақ сан. Егер x саны 5-ке еселі болса, онда ол тақ сан болады. Немесе, егер x саны 5-ке еселі болмаса, онда ол жұп сан болады. Енді нәтижеміз 2. 2 5-ке еселі емес, онда ол жұп сан болады. 3 санын алмаймыз, себебі ол 5-ке еселі болу керек. 4. 4 5-ке еселі емес, және ол жұп сан. 5 еселі, және ол тақ сан. 6 жұп сан, 5-ке еселі емес. 7 алынбайды. 8 жұп сан, және 5-ке еселі емес. 9 тақ сан алынбайды. 10 5-ке еселі, және ол 10 жұп сан. Сондықтан тақ сан болу керек, ол 10 алынбайды. 11 тақ сан, бірақ ол 5-ке еселі болу керек, еселі емес алынбайды. 12 5-ке еселі емес, бірақ жұп сан алынады. 13 алынбайды. 14 жұп сан алынады. 15 5-ке еселі және ол тақ сан. Сонда мына quad x және quad x предикаттарының эквиваленциясы мынадай жиынға тең болады екен. Квантерлар. Бар болады, кейбір, кез келген сөздері квантор деп аталады. Осындай сөздерді жазу үшін кез келген және табылады символ қолданылады. Кез келген квантор, кез келген символ, барлық кез келген
әр түрлі сөздің орнына қолданып, жалпылама квантор деп аталады. Ал таблады символын таблады, бар болады сөзінің орнына қолданады да, ол бар болу квантора деп аталады екен. Мысалы, part x предикаты x пен 2-нің қосындысы x-тан үлкен. Кезгелген x натурал сандары үшін деген сөз. Предикаттар, пікірлер логикасындағы барлық предикаттар алгебрасында да сақталады. Сонымен қатар, предикаттар алгебрасында кванторларға байланысты төмендегідей қосымша заңдылықтар бар екен. Біріншісі, байланысқан айнымалыларды өзгерту. Кезгелген x үшін part x предикаты тең болады, кезгелген y үшін part y предикатына. Немесе, таблады. Кезгелген x үшін part x предикат табылатын болса, кезгелген y үшін part y предикат табылады. Кванторлардың орындарын ауыстыру. Жерде байқасаңыз, кезгелген x, кезгелген y екі орынды предикат үшін, кезгелген y, кезгелген x орындар ауыстыру. Және сол сияқты табылады кванторында да орын ауысқан көруге болады. Кванторды терістеу заңы. Кезгелген x үшін part x предикатының терістеуі ол табылады мен өзгереді. Терістеу табылады. Ал немесе табылатының терістеуі кезгелген квантор мен өзгереді екен. Квантордың бар формулаға терістеу енгізу. На кезгелген кванторын терістеу арқылы орындауға болады. Немесе кезгелген табыладыны кезгелген квантор арқылы орындауға болады. Жалпылау кванторын конъюнкция арқылы тасымалдау. Мынадай формулаға тең. Бар болу кванторын дизъюнкциялау арқылы тасымалдау. Мына түрде беріледі. Осы заңдылықтарды жаттап алуларыңыз қажет. Енді анықтама. Егер формулаға қатысатын айнымалының кезгелген мәнінде ақиқат мәнін қабылдаса, онда ол формула тепе-тең ақиқат деп аталады. Формуланың тепе-теңдігі мына түрде белгіленеді. Яғни екі формула F1 тең F2-ге деген сөз. Және оның тепе-теңдігі өздеріңіз білетіндей формуланың ақиқат кестесі арқылы дәлелденеді. Тепе-тең ақиқат формуласын тавтология деп атайды. Егер формулаға қатысатын айнымалының кезгелген мәнінде жалған мәнін қабылдаса, онда ол формуланы тепе-тең жалған деп атайды. Бұл да ақиқат кестесі арқылы дәлелденеді және бұның ең соңғы мәні барлығы нөлден тұру керек. Тепе-теңдік қатысында мынадай қасиеттер орындалады. Рефлексивті, симметриялы және транзитивті. Рефлексивті F1 F2-ге тең, симметриялы F2 F1-ге тең. Ал транзитивті де үш формула болу керек. F1 F2-ге тең, F2 F3-ге тең болатын болса, онда F1 F3-ге тең болады екен. Бақылау сұрақтары. Бірінші, предикат дегеніміз не? Предикаттың қандай түрлері бар? Предикаттарға қандай амалдар қолданылады? Квантор дегеніміз не? Кванторға байланысты қандай заңдар бар? Формулалардың бір мәнділігі, жалпы мағыналылығы туралы айтуымыз қажет. Назарларыңызға рахмет.